Біз турик ойнасақ, видеосын аяқтап кетейік. Біріншідей, олар дейсіңдер ма, олар айтасың, посылка ма десе, қайда посылка ма дейтіндер. Біреуде жеті находка, біреуде менде. А бізде посылка демейді, олар басқа затты айтып кетеді ғой. И сосын олар біреу айтады, мен мамам жұмсап жатыр дейді, біреу айтады, сүйіп білім дейді, ал мен түсік білім дейсің ғой. И сосын олар турниктен бұрын бар ғой, иә, турниктен қатысып болған бір өзінше бетке түседі, мимо кейде бетке түседі, ұтылып қалады, ұтылып қалады. Сосын турник бастайын жатқанда айтады ғой, топ бір біздікі ма дейді ғой, иә, біздікі дейді ғой. Ал содан кейін ол содан кейін ба, содан кейін олар бастамағаннан өледі ғой. Біреу ана айтады ғой, бұл топ бір жақындап қалды дейді. Ал мен айттым ғой, осында біз ең басында өлдік. Екінші тип олар боқтар 500-дік турнир алып өзінше қойшы, бетке түседі, бетке түседі, өзінше келеді да, екі объем алып алады ғой турникте, өзінше қырам дейді да, бірден өледі, бірден өледі. И сосын қарыз болып топтың басында. Екіншісі олар, олар дейсіңдер ма, олар олар тұрсыне жинаған ақшасын бар ғой, турикке құртады ғой. Олар аккаунтқа салса, ешкімге бармайды, тек қыздарды. Өйстіп олар болмаған заттарды алады ғой. Өйстіп бір попыткадан заттарға қуанады. Ал біз десек, ол айтады, ей, черт, ал өз не көре алмай тұрсың ба деп айқайлайды ғой, микрофонды өшіріп қояды ғой. Сондай арамызда болса, келесі